Ежелгі философтар біздерді ұшуға арналған құс деп есептеген екен. Армысыздар, біз бүгінгі бағдарламамызда бақыт кілтін табуға тырысамыз. Сәлеметсіздер ме? Бүгін бақытты болуды үйренеміз. Доктор Диас, енді фильмнен үзінді көрсек, кеңестік режиссерлер бақыт дегенді қалай түсіндіріп еді? Бақыт дегеніміз сенің жан дүниеңді басқа біреудің түсінуі. Дүйсенбіге аман-есен жетейік фильмде айтылған бұл сөйлем қанатты сөзге айналды. Кеңестік киноларда бақытты қалай сипаттағанын еске түсірейік. Привет! Как поживаете? Хорошо. Я тоже, можно войти? Да, идите. Благодарю вас. Только не тормозите, а то вы его стряхнете. Я сама знаю. Не помешаю, сеньорина? Нет, что вы. Я к вашим услугам. Вы единственный из этой шайки, кому я рада. Ой, кажется, я падаю от счастья. Скажите, Шура, пожалуйста, только честно, сколько вам нужно денег для счастья? 100 рублей. Нет, Шура, вы меня не поняли. Не на сегодняшний день, а вообще. Для счастья, ясно? Чтобы вам было хорошо на свете. За полное счастье? Да. 6400. Поверь мне, Карлсон, не в пирогах счастье. Ты что, с ума сошел? А в чем же еще? Это же невозможно объяснить. Счастье. Все равно, что прикнопить к бумаге солнечный зайчик. Говорят, вам счастье привалило! Бессовестно врут. Счастье! В обиде! Счастье привалило! Иван Сергеевич, одну минуточку. Девочка, иди ко мне на ручки. Не хочу! Девочка, иди скорее на ручки. Внимание, снимаю! Иван Сергеевич, это и есть, наверное, счастье. Счастье, когда утром хочется на работу, а вечером домой. Доктор Диас, бақыт дегенді қалай түсінесіз? Бақыттың екі түрі болады. Гедоникалық және эвдемоникалық. Эвдемонизм. Грек тілінен аударғанда бақыттың біршік атуы, күлденуі, адамгершілік қағидаларын мойындауға және бақытты болуға тырысқан этикалық бағыт. Гедоникалық бақыт дегеніміз, Сократша айтсақ, сіз табиғаттың әсем көрінісін көрдіңіз немесе жақсылап тамақтандыңыз. Сөйтіп, ой, мен қандай бақыттымын деп ойлайсыз. Ал эвдемоникалық бақыт деген адамның алдына өмірлік мақсат қойып, соған жетуге талпынуы. Бұл жеке дара ұғым ба, әлде жалпылама көрсеткіштері бар ма? Заманауи психологияға сүйенсек, адам жалғыз өзі бақытты бола алмайды екен. Адам бақытты болу үшін соған сай ортасы болу керек. Бақыттың халықаралық көрсеткіші бар көрінеді. Біріккен ұлттар ұйымының рейтингі бойынша халықтың бақытты болу деңгейі жарияланады. 2015 жылғы көрсеткіш бойынша Қазақстан 54-ші орынды иеленіп, Ресей, Түркия, Қырғызстан және Қытай елдерін артта қалдырған. Доктор Диас, бақыттың қандай да бір ұлттық сипаты бар ма? Иә, тіпті бұл құжат жүзінде рәсімделген. Бақыттың бүкіл әлемдік көрсеткіші. Әлем елдерінің және жекелеген аймақтардың бақытты өмір сүру деңгейін, жетістіктерін саралайтын құрама көрсеткіш. Көрсеткіш әрбір ел тұрғындарының көңіл-күйін, табиғи ресурстарды пайдалануына сәйкес орташа өмір сүру ұзақтығын өлшейді. Соңғы жылдардағы көрсеткіш бойынша бақыттылар рейтингісінде көш бастап тұрған Латын Америка мен солтүстік Еуропа елдері болып тұр. Ал Африка елінің тұрғындары ең соңғы орында. Оңтүстік Астана тұрғындары бақыт туралы не ойлайды екен? Біліп көрейік. Лев Толстой бақыт дегенді сүйсіну десе, Альберт Швейцер оны мықты денсаулықпен адамның нашар жады деп білді. Бұл туралы әркімнің өз ойы бар. Алматылықтар бақытты қалай түсінеді? Ол ештеңеге байланысты болмайды. Отбасым, балаларым, ең басты денсаулығым. Бақыт деген шынында да бар. Оны сатып ала алмайсың. Жақындарымның қасымда болуы. Материалдық жағдайға да байланысты ғой, және өзіңе жақын адамдардың амандығы. Атана, достардың дені сау болуы. Бақыт формуласы деген жиі күлімдеу. Сүйікті болуың және жақсы көруің бұл үлкен бақыт деп ойлаймын. Өзіңді бақытты сезіну. Бақыт деген адамның сыртында емес, ішінде, жан дүниесінде болады. Ойлаған мақсаттарыңа жетсең, қуанып, алға қарай жүресің. Өмірдегі әрбір күнімізді, уақытымызды бағалауымыз керек. Бақыт формуласы деген болашаққа деген сенімді, шынайылықты жоғалтпау.
Ата-анаңның амандығы, өзіңнің қорғаның болса және оған сенетін болсаң. Әркімнің өз бақыты болады, сізде қандай? Бақыты аман сау балаларым. Дегенмен бақыт дегеніміз жеке дара түсінік. Оны физиологиялық тұрғыдан айтатын болсақ, ол эндорфин, серотонин, дофамин гормондармен тығыз байланысты. Доктор Диас, осы туралы айтып берсеңіз. Осыдан 7 жыл бұрын бақыт психологиясы туралы кітап жазған едім. Алайда бұл жеткіліксіз екен. Алдымен оны биологиялық, химиялық тұрғыдан білу қажет. Содан кейін барып психологиялық жағын қарастыруға болады. Егер біз өзіміздің бақытты сезінетін болсақ, оған бірнеше химиялық элементтер жауап береді. Мысалы, жақсы көру сезімі фенилэтиламин деп аталады. Фенилэтиламин. Бұл химиялық зат ми өзегіндегі бадамша пішінді денеде орналасқан. Махаббат және ұнату эмоцияларының пайда болуына ықпал етеді. Фенилэтиламин шоколадта, тәттілерде, диеталық сусындарда болады. Ол ас қорытудың алғашқы сатысында жарықшақтанады. Жақсы көру сезімінің туындауына мидан бөлінетін фенилэтиламин қажет. Егер сенім туралы айтсақ, ол окситоцин деп аталады. Окситоцин күйзелістің және адамдармен байланысқанда болатын қиындықтың деңгейін төмендетеді. Гормон бақыт сезімін шақыратын эндорфинді өндіруге қатысады. Сипалап отырған мысығыңыз сізге пырылдап жауап берсе, бұл окситоциннің қарапайым мысалы. Ал адалдық дегеніміз вазопрессин. Вазопрессин. Молекулалық құрылымы окситоцинге ұқсас гипофиз гормоны. Бұл гормон бауырмалдық, өзге адамға қамқор болуға, ынталану және жұбайына деген адалдық қасиеттеріне жауап береді. Мұны жануарлардан да көруге болады. Сүтқоректілер вазопрессин мен окситоцинді жақсы ажыратып, берік отбасылық одақ құрады. Ал ұнату сезімі туралы айтар болсақ, ол феромон, көңіл күйге жауап беретін серотоген, ал рахат сезімі дофамин. Дофамин, фенилэтиламин тобындағы заттар, ғалымдар дофамин, рахат сезіміне жауап береді деп есептейді. Бұл химиялық зат тамақ ішіп жатқанда және физикалық жақындықта бөлінеді. Бұл заттардың бәрін... Бақыт гормоны деуге бола ма? Я, солай атауға толық негіз бар. Тіпті одан жоғары деуге бола ма? Әрине, мұны сырттан да табуға болады. Биология және химия заңдылығына сәйкес, бізді бақытты ететін дүниелер бар. Серотонин – нейромедиатор, адам миындағы жүйке жасушалары мен импульстерінің химиялық таратқышы. Физикалық белсенділікті арттырып, бұлшық ет тонусын көтереді, көңіл күйді жақсартады. Серотонинның жетіспеушілігі депрессияға алып келеді. Ол қарапайым заттарда болады. Мысалы, макарон, шоколад, нан және басқа да табиғи өнімдерде. Бұл тізімге тағы жеміс шырынын, қантты және балды қосаламыз. Табиғи өнімдермен қоректену арқылы серотонин мөлшерін көбейтуге болады екен. Ол үшін тағамда жеңіл сіңетін көмірсулар болғаны дұрыс. Мәселен, жасымық, сұлы және ірі бұршақ, қызықтың бәрі алда. Арнамыздан ауыспаңыз. Қазіргі уақытта бақыт туралы көптеген дерексіз философиялық түсініктер бар. Доктор Диас, Мартин Селигманның ұзақ клиникалық зерттеуден өткен ғылыми формуласы бар екенін білем. Бұл туралы не айтасыз? Мартин Селигман менің ең сүйікті психологым. Ол осы бақыт тақырыбын зерттеген. Оның жұмыстарының бәрі Имам Әл-Ғазалидің еңбектеріне негізделген. Ғалым өткен ғасырларда бақыт психологиясы туралы еңбектер жазған. Эйнштейн айтқандай, мұнда бәрі дәлелмен. Бақыт туралы айтқанда да солай. Бенджамин Франклин ақшта тәуелсіздік декларациясын жазған кезде, оның бас жағында мүлік сөзі бар болатын. Кейін оны бақыт сөзімен ауыстырды. Мұнда халық бақытты іздеп жүр деп түсіну керек. Томас Джефферсон бұл құжаттың соңғы нұсқасын жасаған болатын. Ол да Америка халқы бақыт іздеумен айналысу керек деп есептеді. Біз бақыт туралы айтқанда гедоникалық емес, эвдемоникалық бақыт туралы әңгімелейміз. Біз бақытты болуға талпынамыз, бірақ бақытты дұрыс түсінбейтіндердің бар екенін де шындық. Осы орайда Мартин Селигманның жаттығуы туралы айтқан жөн. Ол қандай жаттығу? Үш қуанышты сәтіңізді аласыз. Бір күндегі ме? Иә. Yeah. Яғни бір күнде болған қуанышты сәттер ғой. Сосын оларды жазып қоясыз. Демек, үйге келіп, ең қуанышты деген үш оқиғаны жазамыз. Міндетті түрде жағымды әсерлеріңізді жазу керексіз. Бұл сізге көмектеседі.
Доктор Диас, кейбіреулер бай болсам, бақытты болам. Күйеге шықсам, өз бақытыңды табамын деп айтады. Қалай ойлайсыз, бақыт неден тұрады? Материалдық тұрғыдан айтайық. Мысалы, мынадай адамдар бар. Ақшасы бар кезде қуанады, ал жоқ болса оған қабаланбайды. Ал екіншілері дүниеқорлар. Олар тек қаражатты болғанынан қалап тұрады. Яғни бақытты тек материалдық жағдайдан іздейді. Кейбіреулер ақшаны бақытсыздық деп санап жатады. Ол да дұрыс емес. Бақыт өзіңізге қажетті нәрселерден тұрады. Мысалы, денсаулығыңызды қадағалау, күту, дұрыс тамақтану дегендей. Жаңа қаражат бақытсыздық емес деп айттым. Негізі ақшаға деген құштарлық жаман. Ол енді бақытсыздық. Осыны ұмытпауымыз керек. Ал материалдық емес жағы қалай болады? Біз қазір бақыт формуласын жазып, бұл ұғымның тереңіне бойлайтын боламыз. Менің өзімнің бақыт формуламды айтар болсам, ол кванттық химия, физика, механика деңгейінде. Ол кез келген затты, уақытты сипаттайды. Ол материалдық және толқынды бөліктен тұрады. Адам өмірінің тепе-теңдігі жайлы айтқанда, барлығын материалдық бөлікке жинап қоюға болмайды. Сондай-ақ, мен тек қана рухани байлыққа мән беремін деп айтуға да болмайды. Әрбір бөліктің тепе-теңдігін сақтау керек. Мәселен, мен философ немесе журналист болсам, менде рухани бөлік басым болуы мүмкін. Ал математик, химик болсам, керісінше материалдық жағы. Рухани байлықты ешқашан ұмытпағанымыз жөн. Ал үнемі рухани дүниемен айналысатындар, материалдық байлықты мүлдем есінен шығарып алмауы керек. Тепе-теңдікті сақтау керек дейсіз ғой. Бұл кванттық химия негізінде жасалған формула. Ол әрбір адамның бақытты болуына арналып жасалған деп ойлаймын. Қазір сюжет көріп, ғалымдардың бақыттың неден құралатынын жайында жасаған зерттеулеріне назар аударайық. Әрбір адам бақытты әрқалай түсінеді. Осыған қарамастан ғалымдар зерттеу жүргізіп, бақыттың ішіне кіретін жалпыға ортақ дүниелерді тапқысы келеді. Мысалы, Ұлыбританияның ғаламдық зерттеу орталығы бұл тақырыпқа қызығушылық танытты. Әлеуметтік сауалнама бойынша Дания мен Нидерланды тұрғындарының бақыт көрсеткіші экономикасы дамыған елдерден де жоғары екен. Ғалымдар 131 елдің азаматтарын салыстырып, зерттеу жүргізген болатын және мына белгілерге назар аударды. Мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық дамуы халықтың мәдени мен діні, сондай-ақ генетикасы. Нәтижесінде халықтың бақытты болуында соңғы фактор үлкен рөл атқаратыны белгілі болды. Сонымен қатар, жартылай бақытты адамдарда жақсы көңіл-күйге жауап беретін серотонин гормонының мөлшері аз болады екен. Бақытты ақшаға сатып ала алмайсың деген сөз кең таралғанмен толық дәлелденбеді. Британ зерттеушілері жұртшылық арасында сауалнама жүргізген болатын. Нәтижесінде адамдардың түсінігінде бақыттың қаржылық жағдайға байланысты екенін дәлелденді. Сауалнамаға материалдық жағдайы әртүрлі адамдар қатысқан. Олардың ішінде көп табыс табатындар өзін бақытты санайды екен. Шамасы, өзінде ақша бар екенін сезінген адам өмірге разы болатын шығар. Алайда, байлардың да жылайтынын ұмытпау керек. Ғалымдар тағы бір қызықты зерттеу жасады. Ол адамдарды қандай иіс бақытқа жетелейді деген. Бұл топқа жаңа піскен нанның, жуылған төсек орынның, жаңа шабылған шөптің, гүлдің, кофенің, жаңбырдан кейінгі ауаның, ванильдің, шоколадтың, қуырылған балықтың және картоп фриінің иісі енді. Біреулер үшін бақыт жаңа піскен нанның иісінде, ал басқа біреулер үшін банк шотындағы көлемді қаражатпен өлшенеді. Қалай десек те, мықты денсаулық пен жақындарыңыздың жүзіндегі күлкі бақытты болуыңызға ең басты себеп болмақ. Сюжетті көріп, сізге мынадай сұрақ қойғым келіп тұр. Қандай иістер сізді бақытқа жетелейді? Мен қазақпын, сондықтан мен үшін ең маңызды. Қазы ма? Жоқ, мені бақытқа жетелейтін иіс қойдың еті мен қайнатылған қамырдың иісі. Ал моральдық тұрғыдан айтсам, әрине жаңа туылған сәбидің иісі. Қандай иісті бақытпен байланыстыратынымды бірден айта алмас едім. Ең бастысы қамшының сабындай қысқа өмірде қиындықтарды жеңе білейік. Күліп жүруге тырысайық. Бірнеше секундтан кейін студиямызға қайта ораламыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Бүгін ғылым жолы бағдарламасында біз бақыт туралы айтып жатырмыз. Бақыттың физиологиялық құрамына қайта оралайық. Оны биохимиялық процестердің күрделі бөлшегі деп алсақ, бақыт гормонының қарсы салмағы артады. Күйзеліс гормоны кортизол да солай. Доктор Диас, бұл гормон қалай өндіріледі және әсері қандай? Кортизол күйзеліс гормоны, норадреналин сияқты.
ол әрбір адамға психологиялық түрде әсер етеді. Норадреналин – гормон және нейромедиатор. Ол күйзелісте, есеңгірегенде, жарақаттанғанда, үйрелегенде және қауіпке тап болғанда өз деңгейінен көтеріліп кетеді. Норадреналиннің адреналиннен айырмашылығы бар. Ол тамырларды тарылтып, артериялық қан қысымын жоғарылатып жібереді. Токиода олимпиадалық ойындар болатынын білетін шығарсыз. Әр елдің мәдениеті әртүрлі. Сондықтан онда барған адамдар химиялық, физикалық құралдар дайындап қояды. Соған қарап, ол елдің өнімдерінің сапасын білуге болады. Оны қалай анықтауға болады? Қандай майдан жасалғанын назар аудару керек. Сойылған жануардың майы ма әлде жоқ па? Сойылған малдың майында, етінде кортизол мен норадреналиннің деңгейі өте төмен болады екен. Ал керісінше сойылмаған мал болса, оның құрамында аталған екі гормон көп болады. Ол бізге кері әсерін тигізеді. Мұндай ет тағамдары біз сатып алып жеуіміз керек. Өйткені ол тағам құрамында болады ғой. Ол тағам біздің асқазанымызға барғасын, жаңағы зиянды гормондар да ішке енеді. Ол бізге зиянды әсер береді. Сосын ашушан күйге түсіп, психологиялық тұрғыдан әлсіз боламыз. Оның үстіне бұл екі гормон күшті канцероген. Канцероген. Медицинада канцероген түсінігі 17-ші ғасырда пайда болды. 1775 жылы ағылшын хирургы Персиваль Пот алғашқы болып ума-обыры химиялық заттардың ықпалынан болатынын айтты. Бұл аурудан зардап шегетіндердің көбісі мұржа тазалаушылар болды. Осыдан кейін Пот терінің қара күйі маңында ұзақ уақыт болуы обыр ауруын туғызатын байқады. Қазақта күйіп пісті деп айтады. Ол қатты уайымдағанды білдіреді. Мұндай жағдайларда жоғарыда айтқан екі гормон бөлінеді. Көп мөлшерде қауіпті ауруларға ұшырамас үшін қатты күйзеліске салынбау керек. Өмірдің әр сәтін бағалап, өзіңізді еркін ұстағаныңыз абзал. Ницшенің бізді өлтірмесе есесіне күшті етет деп айтқаны осы кортизолға арналғандай. Келесі сюжеттен дәрісіз күйзеліс гормонын қалай азайтуға болатынын білеміз. Кортизол күйзеліске жауап беретін бүйректе өндірілетін стероидтық гормон. Ол иммундық жүйенің ажырамас бөлігі болса да, мидың дұрыс жұмыс істеуіне қанттың қан қысымының деңгейін тұрақты ұстап тұруға өте қажет. Егер қатты уайым кезінде кенеттен тәбетіңіз ашылып кетсе, бұл қаныңыздағы кортизол мен қанттың деңгейі көтерілгенін білдіреді екен. Кортизол қалыпты болса, ағзамызды қорғап тұрады, ал егер көтеріліп кетсе, керісінше бұзады. Кортизолды қалыпты ұстап тұру аса қиын емес екен. Тек өзіңізге көңіл бөлуіңіз қажет. Өмір сүру салтыңызды жақсы жаққа қарай бұру керек. Өз-өзіңді үнемі дамытып отыру, хобби тауып алу, өмірге қызықты көзқараспен қарау, денені қалыпта ұстау – осының бәрі кортизолдың тұрақты болуына септігін тигізеді. Зерттеу барысында йога, саябақта орманда қыдыру, жылы ванна, массаж және жануарлармен тілдесу кортизолды дәрісіз азайтуға көмектесетінін дәлелдеді. Бүгін қозғалған тақырыптан көрерген біраз мәлімет алды деп ойлаймын. Доктор Диез, бақыт туралы бағдарламамызды қорытындыласақ, ағзамыздағы бақыт гормонын көбейтетін заттар туралы айтыңызшы. Біріншіден, күліп жүру. Екіншісі физикалық жаттығулар. Бұл шығеттердің жақсы қалыпта болуы физикалық және психологиялық тұрғыдан оң әсерін береді. Я 30 минуттық жаттығу арқылы бақыт гормондарын көтеруге болады деп ойлаймын. Үшіншісі бұл дұрыс тамақтану, табиғи өнімдерді тұтыну. Төртіншісі қандай? Мен тағы инфрақызыл сәулелерді қосар едім. Өйткені ультракүлгін өте күшті канцероген, сондықтан оны мөлшермен қолдану керек. Одан кейін өнер екен. Музыка, кітап, көркем сурет бұлар серотонинді айтарлықтай көбейтеді екен. Келесісі мүсін, яғни дене сымбаты. Және ең соңғысы бұл бар адамда болуы тиіс сезім. Ол махаббат. Ең бастысы махаббат деген не екенін білу керек. Бұл тақырыпты бөлек айтуға болады. Әрине, келесі бағдарламамызда бұған арнайы тоқталатын боламыз. Әр адамның бақыт туралы өз пікірі бар. Біз бүгін оның жалпылама құрамын білуге тырыстық. Келесі бағдарламада мен Science журналында жаңадан жарияланған қызықты зерттеулермен, мәліметтермен бөлісемін. Бізді әр жексенбіде Hit TV арнасынан көріңіздер, күліңіздер, сүйіңіздер, бақытты болыңыздар. Кездескенше.